Ұлттар мен ұлыстардың достығы Қазақстан Республикасы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев біздің ортақ отанымыз Қазақстанның қазіргі де қарыштап дамып отырғаны елімізді мекендеуші барлық этностардың ынтымағы мен бірлігінің арқасы тәуелсіздігімізді тұғырлы ететінде елімізді жаңа белестерге шығаратында біздің осы қоғамдық татулығымыз деп атап көрсетті. Республика көлемінде тұңғыш құрылған Қазақ ұлттық аграрлық университетінің студенттік достық ассамблеясы ұлттар достығының беріктігін арттыруға өз үлесін қосып келе жатқан бірегей жастар ұйымы. Әр ұлттың басын қосқан Қазақ жері. Достықтың жырын жырла азат елім. Елім тыныш, жұртымыз аман болып, жасай бер, мәңгілікке азат елім. Thank you.